қосындысынан есепте берілген өрнектің мәнін табу керек. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Асиев Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабақта қарастыратын есебіміз олимпиадалық сипаттағы есеп. Сонымен есептің шарты берілген өрнектің мәнін есептеңіз. Немесе қосындыны есепте. Шешуі: берілген өрнекті көшіріп жаздым. Не себепті әртүрлі түспен жазғанымды кейінірек түсіндіретін боламын. Сонымен есептің шартын қайтадан жазып алдым. Әрі қарай берілген өрнектегі әрбір қосылғышқа мына теңдікті қолданатын боламын. Қараңыздар, n көбейтілген жақсаның ішінде n плюс 1-ден 1 тең болады. N'nен 1 минус n плюс 1-ден 1. Қараңыздар, ортақ бөлімге келтіретін болсақ, мына оң жағын бөлімдерін көбейтеміз, мына өрнек шығады. Алымында n плюс 1 болады. Бірінші бөлшекте тоқтауыш көбейткіш n плюс 1 болады. Екінші бөлшекте тоқтауыш көбейткіш n болады. Сонда қараңыздар, n плюс 1 минус n. N менен жойлады да 1 қалады. Сонымен біз осы теңдікті қолданатын боламыз. Сонымен біз осы теңдікті қолданатын боламыз. Нәтижесінде мына түрдегі өрнек аламыз. Қараңыздар, 1 бірінші қосылғыш орнында қалды. Біз мына күлгін түсті өрнектің орнына жоғарыдағы формуланы қолданып мына өрнекті жазып алдық. Сол сияқты көк түсті мынау өрнектің орнына, бөлшектің орнына біз мына өрнекті жаздық. Сол сияқты қызыл түсті мына бөлшектің орнына біз жоғарыдағы формуланы қолданып мына айырманы жаздық. Сол сияқты мына бөлшектің орнына формуланы қолданып мына өрнекті алдық. Және соңғы қосылғыштың орнына жоғарыдағы формуланы қолданып мына өрнекті алдық. Әрі қарай қараңыздар, екінші мына топтан бастап келесі топты қарайық. Яғни мына айырма менен келесі айырманы қарайық. Бірінші мына жұптың азайтқышы бар. Азайтқышы менен екінші жұптың азайғышы өзара жойлады. Қарама қарсыңдар, сол сияқты келесі минус 3-тен 1 мен плюс 3-тен 1 жойлады. Минус 4-тен 1 мен келесі одан кейінгі плюс 4-тен 1 жойлады. Себебі келесі бөлшек бізде мынадай бөлшек болады. 4 көбейтілген 5 бөлімінде алымында 1. Оны біз мына оң жақтағы ережені қолданып 4-тен 1 минус 5-тен 1 деп жаза аламыз. Көп нүкте заңдылық осы түрде қайталана береді деген білдіреді. Сонымен қараңыздар, соңғы жағында мына айырманың алдында 1 бөлінген 2015 минус 1 бөлінген 2016 өрнегі бар. Сонда мына бөлшек бөлінеді, мына бөлшек қысқарады. Сол сияқты келесі екі бөлшек жойылады. Кешіріңіздер, қысқармай жойылады. Сонда бізде не қалады? Бізде мына өрнек қалады. Және соңындағы минус 2018-ден бір қалады. Қалған қосылғыштар қос-қостан қарама-қарсы болғандықтан жойылып кетеді. Сонымен бізде мына түрдегі өрнек қалады. 1 қосу 1 2-ні береді. 2-ден 2018-ден 1-ді азайтамыз. 1 бүтін 2018-ден 2017 саны шығады. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта олимпиадалық сипаттағы бір есепті толығымен талдадық. Еш қиындығы жоқ екен. Бұл жерде бір ғана қарапайым түрлендіру, яғни жоғарыдағы формуланы қолданып әрбір бөлшекті айырма түрінде жазып аламыз да
көршілес екі қосылғыштың қарама-қарсы сандар екендігін байқап, олардың рөл атындағын көреміз. Соңында бізде 3 ақ қосылғыш қалды. 1 қосу 1 минус 2018-ден 1. Мен есептеп біз есептің жауабын алдық. Енді оқу жылының әр түріне байланысты, жылдарға байланысты бұл есепті әрі кеңейте беруге болады. Мысалға мына жерде плюс 1 бөлінген 2018 көбейтілген 2019 болатын болса, онда жоғарыдағыдай осы түрлендіруді жасай отырып, біз соңында мынандай өрнек алған болар едік. 1 бөлінген 2019. Сонда бізде 1 бөтін 2019-дан 2018 деген жауап шығар еді. Тап осылай, егер бізде ең соңғы қосылғышымыз мысалға биылғы оқу жылына байланысты 1 бөлінген 2020 көбейтілген 2021 болса, бізде барлық есептеулерден кейін 1 плюс 1 минус 1 бөлінген 2021 қалған болар енді. Қарапайым есептеулерді жүргізіп, біз бұдан 1 бүтін 2021-ден 2020 деген жауап алған болар едік. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Егер материал ұнаса, лайк қойыңыздар, комментарий жазыңыздар. Мен барлығында құрметті оқырмандар сіздер үшін жасап отырмын. Сондықтан сіздердің жазған комментарийларыңызбенен лайктарыңыздың санына және мағынасына қарай отырып, менің еңбегімнің құндылығын сіздер қалай бағалайтындарыңызды білетін боламын. Егер лайк пен комментарий көп және жақсы мағынада жазылған болса, онда менің жұмысым нәтижелі дегенді білдіреді. Егер лайк аз болып, комментарий аз, немесе комментарийлер нашар мағынада болатын болса, онда менің еңбегім түкке тұрғысыз деген сөз. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.